Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сәбіз шырыны дәмді. Здравствуйте, дети! Тема урока морковный сок вкусный. Жаңа сөздер, новые слова. Балалар, жаңа сөздерді дәптерімізге жазамыз. Пишем тетрадь. Дәмді, дәмді, вкусный. Сәбіз, сәбіз, морковь. Қызанақ, қызанақ, помидор. Балалар, менімен бірге қайталаймыз. Шырын дәмді. Бұл сәбіз шырыны. Бұл қызанақ шырыны. Балалар, бірінші тапсырма. Тыңда, қайтала, оқы. Балалар, бірінші мен оқимын, одан кейін сіздер менімен бірге қайталап оқисыздар. Бұл сәбіз шырыны. Қайталаймыз, балалар. Бұл сәбіз шырыны. Это морковный сок. Сәбіз, сәбіз, морковь. Қызанақ, қызанақ, помидор. Жарайсыңдар, балалар. Келесі тапсырма. Суреттің орнына қажетті сөзді қойып айт. Ребята, вы должны заменить рисунку на нужное слово. Бұл алма шырыны. Это яблочный сок. Анна сәбіз шырынын ішеді. Анна пьет морковный сок. Мен қызанақ шырынын ішемін. Я пью томатный сок. Сәбіз шырыны дәмді. Морковный сок вкусный. Екінші тапсырма. Суреттегі жемістерді ата. Балалар, сіздерге берілген жемістерді атауымыз керек. Бірінші тұрған бізде жеміс бұл. Қандай шырын деп ойлайсыздар, балалар? Ненің шырыны? Бұл бізде апельсин шырыны, яғни суреттегі жеміс бізде апельсин. Келесі бізде алма шырыны, яғни бұл шырын алмадан жасалған алма, яблоко. Одан кейін балалар бізде берілген қызанақ, қызанақ шырыны, қызанақ, томатный сок. Одан кейін берілген бізге анар шырыны, анар, гранат. Балалар, тағы бір рет қайталаймыз. Апельсин, апельсин, алма, алма, қызанақ, қызанақ, анар, анар. Келесі тапсырма, балалар, төртінші тапсырма. Көп нүктенің орнына тиісті әріптерді қойып жаз. Ребята, вы должны вместо многоточек поставить нужную букву, пропущенную букву. Например, мысалы, бірінші сөз бізде сәбіз. Мұнда тиісті әріптер әрпі және әрпі. Қалған сөздерді солай қойып шығасыздар. Балалар, бұл тапсырманы дәптерге орындаймыз. Это задание пишем тетрадь. Балалар, бүгінгі тапсырманы түсінді деп ойлаймын. Рахмет.